Винительный падеж, что он будет обозначать? Он будет обозначать прямой объект, то есть прямой объект, допустим, направление какое-то, да, или время, то есть вижу дегенде, вижу прямой объект, вижу кого и вижу что, да. Вот, значит, мысалы, прямой объект, вижу кого, брата, вижу что, книгу, деп айтамыз. Направление бағытта да болады, я куда, например, я иду в школу дегенде, вот бағыт, да, в школу дегенде, бұл винительный падеж. Или я иду на почту дегенде, да, на почту деп айтамыз. Тағы да винительный падеж нені білдіреді? Винительный падеж тағы уақытты білдіреді. Например, в понедельник я пойду в школу, да, в понедельник деп айтамыз, да. Например, через неделю я приеду домой дегенде, через неделю деген бұл да винительный падежді білдіреді. Сондықтан винительный падеж не білдіреді? Прямой объект деп жазып қойыңыздар, жаңа мен түсіндірдім, я вижу кого дегенде, да, прямой объект дейміз. Содан кейін направление дедік, жаңа бағыт, я куда я иду? В школу, на почту дегенде направление, и және де уақыт, время дейміз. Я в понедельник, год назад деген, да, каждый день, через неделю деп осылай айтылады. Енді біз қалай жалғаударды қосамыз? Осы бізге өте маңызды нәрсе. Вот, сондықтан біз бірінші именительный падежде жазамыз, я. Содан кейін біз винительный падежде жазамыз, да. Одан кейін бізде окончание дейміз. Окончание ол жалғаулар болады. Окончание, жалғаудар. Енді бәрі родқа байланысты. Бірінші біз мужской родты айтайық. Мужской родта кто деген сұраққа жауап береді, мысалы, я. Кто деген сұраққа жауап береді. Винительный падежде кто болса, винительный падежде кого деген сұраққа ауысады. Вот, винительный. Именительный ол атау септікке лайық деп мен айттым сіздерге. Енді мужской родты алайық. Студент деген сөзді алайық. Студент. Кого я вижу дегенде не қосылады? Я вижу студента дегенде осы жерге біз а деген жалғауды қосамыз. А деген жалғауды қосамыз. Я вижу кого? Студента деп айтамыз. Мысалы, друг деп айтайық, я, дос, друг. Вот, друг дегенде, я вижу кого? Друга болады, я. Я вижу кого? Друга дегенде. Ал енді, егер де мягкий знакқа аяқталса, мысалы, преподаватель дейік. Мысалы, преподаватель, учитель деген бар, я. Преподаватель, бұл жерде я қосылады мне, я. Преподавателя. Я кого вижу? Преподавателя. Учитель деген сөз бар, я. Учителя, например, здесь на мягкий знак, если заканчивается. Или вот, например, тағы сөз бар, герой деген, я. Герой, қаһарман. Вот. Я вижу кого, и мынау кетеді, бұның орнына я жазылады. Мне мен сіздерге. Бұл жерде нулевое окончание, сондықтан сразу студента болады, друга. Преподаватель дегенде мягкий знак кетіп қалады. Учитель, учителя, секретаря, герой, героя болады. Бұл бәрі кто деген сұраққа жауап береді. Егерде ол жансыз болса, что деген сұраққа жауап берсе, бұл жерде тоже будет что? Винительный падежде тоже будет что? Стол, я, мысалы, стол деген, бұл тоже мужской род. Бұл жерде бәрі мужской род алып жатырмыз. Стол десек, я что вижу? Бұл жерде окончание ешқалай өзгермейді. То есть получается здесь тоже нулевое окончание. Я что стол? Я вижу что? Стол вижу. Правильно? Вот. Егерде мужской родта, мысалы, мягкий знакка, если оканчивается, да, здесь нету, то здесь тоже будет так же. Вот так же. Нулевое окончание. Я вижу что? Словарь. Вот точно так же будет, да. Рядом мы возьмем, давайте, средний род. Я средний род-та. Средний род-та точно так же средний род-та ешқандай өзгеріс жоқ. Средний род-та, мысалы, окно деген сөзді алсақ, средний род-та, я мне, мысалы, окно деген сөзді аламыз. Средний род. Я что вижу? Точно так же будет. Тоже окно. Вот точно так же. Ешқандай өзгеріс жоқ. Вот. Дальше, например, что я еще вижу? Море, да? Море дегенді алайық. Море. Вот, море. И точно так же будет. Я вижу море. Вот. Ешқандай өзгеріс жоқ. Вот.
Бұл средний родта. Енді біз женский родты алайық. Женский род. Женский родта, мысалы, кто, что деген сұрақ бірдей болады бізде, иә? Екі сұрақты бірге жазайық. Кто, что. Вот, кто, мысалы, сестра болса, иә, сестра. Вот, біз бағана айттық қой, кто? Сестра. Я вижу, кого болады, мне, сестра, окончание. Бұл окончание уға кетеді. Я вижу, кого, сестру болады. Сестра, мама. Я вижу, кого, маму. Теперь, что деген сұраққа жауап берсін, иә? Книга, мысалы, иә? Книга дегенде, я вижу, что, тоже окончание, то же самое. Я вижу книгу болады. Я вижу книгу. Вот. Енді егерде яға аяқталса, мысалы, семья, да? Кто семья? Вот. Я вижу, кого болады? Семью. Семью. Я юға көшеді. Вот. Песня, что, например, песня, да? Я вижу, что, например, песню. Я исполню, да? Что я исполню? Я исполню песню болады. Песню. Вот. Енді мать пен дочь деген сөз бар. Исключениемен сіздерге айтқам. Вот мать, дочь дегенде, значит, тоже будет не меняться окончание. Остается мать и дочь. Сонымен винительный падеж, мінеке аяғына келгенде, біз не айтамыз? Какие имеют окончание? А имеется окончание. Я имеет окончание. Правильно? Вот. У имеет окончание и ю. Мне. Вот, 4 окончания винительной падежде имеется 4 вида окончания. А, я, у, ю. Жазып алыңыздар, немесе скринға түсіріп алыңыздар. Қазір мен сіздерге үй жұмысын беремін. Енді үй жұмысында мынандай практический занятие болады. Вот, сіздер жаттығулар жасайсыздар. Жаттығуда мінеки мен сіздерге сөз тіркестер берем. Любить мама деп қоямын, иә? Осы мама дегенде сіздер винительный падежге қоясыздар. Түсінікті ме? Вот. Слушать, мысалы, слушать отец. Слушать отец. Мен сіздерге именно именительный падежде жазып жатырмын. Сіздер винительный жазасыздар, да? Увидеть, увидеть друг. Деп айтайық. Увидеть друг. Так? Встретить. Встретить подруга. Тоже винительный падежге қоясыздар. Подруга. Спрашивать, спрашивать учитель. Мысалы, спрашивать учитель дейміз. Спеть песня. Тоже нужно будет поставить в винительном падеже, да? Вот, смотрите. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Осыны винительный падежге қоясыздар да, және де сөйлем құрастырасыздар. Вот, именно винительный падежде. Вот, бағанағыдай мен сіздерді көрсеттім. Мынаның бәрі именительный падежде тұр. Енді сіздер винительный падежге қойып, сөйлем құрастырасыздар. Сабақ бітті. Бүгін бізбен болғандарыңызға көп рахмет. Сау болыңыздар.